Мен бала болғанда, менің отбасым үлкен 2 пәтерлі үйге көшіп келді. Мен осы үйде бізден басқа біреу өмір сүретінін сездім. Ата-анам түнге шейін жұмыс істеді, және мен сабақтан келгенде жалғыз болатынмын. Енді осы жолы үйге келгенде еш жерде жарық жанып тұрмады. Мен ішіне кірдім. Үйде ешкім болмады. Мен автоматты түрде анашым деп айғайладым. Ол жоқ болды. Бірақ мен оның даусын естідім. Мен оның қай бөлмеде екенін білу үшін сатымен көтерілдім. Бірақ жаңағы жауапты алдым. Мен үйдің бөлмелерін нақты білмедім, бірақ ол дәліздің соңында екенін білдім. Мен есікті енді ғана ашайын дегенде, сыртқы есік ашылып жатқан естідім. Анам маған: "Үйдесің бе, балам?" Мен сатыға қарай бұрылғанда, есік ақырын ашыла бастады. Мен ол жерде күдікті бірдеңе байқадым. Оның не екенін білмедім, бірақ ол маған қарады.